Елордада 13 ғимаратты қамтитын бір ауысымда 1000 адам қабылдайтын 4 емхана. 35 құрылымдық бөлімшесі сондай-ақ 200 орындық стационары бар клиникалық оңалту кешені ашылды. Медициналық орталықтың жалпы аумағы 84 000 шаршы метрді құрайды. Кешен бөлімшелері озық медициналық техникалармен жабдықталған. Бірегей диагностикалық блок және ядролық медицина бөлімшесі бар. Ғимарат пен оның инфрақұрылымының жұмысын қамтамасыз ететін негізгі жүйелердің мониторингі мен басқарылуы автоматтандырылған. Орталықтың ашылу салтанатына мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өзі келіп қатысты. Президенттің іс басқармасының медициналық орталығын аралап, көріп шыққан елбасы ауруханаға ұжымын құттықтап, науқастарды емдеуге аянбай етулерін сәттілік тіледі. Сондай-ақ президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгінгі күні қазақстандықтар Еуропа, Германияға, Австрияға, Кореяға барады. Қолынан келгені Америкаға барады. Енді осында келетін болсын. Егер де осы клиникадан шығып жатқан аурулар барлығы жақсы деп айтатын болса, атақтарың жайылып жер жарады. Содан кейін бәрі келетін болады. Медициналық ағын енді бізге келуі тиіс деді. Аталмыш медициналық орталықта жоғарғы білікті мамандар, соның ішінде медицина ғылымдарының 11 докторы мен 24 кандидаты жұмыс істейді. Дәрігерлердің шартысынан астамы жоғарғы санатқа ие. Бас хирургтың айтуынша, ашылма жатып, операция жасауға кезекте тұрғандар саны өсіп жатыр. 10 күні біз операция жасадық, бүгінгі 19 операция жасап қойды. Күрделі жүрек операция жасаймыз. Тамырларына жүректің, клапандарына, қолқаларға, және бұрын бізде болмаған отделениелер бұнда ашылады. Микрохирургия, глаз.